Кезекте спорт жаңалықтары. Абай облысының орталығы Семей қаласында Абай марафоны жеңіл атлетикалық жарыс өтті. Бұл спорттық сайыс Абай облысы құрылғалы бері дәстүрлі түрде екінші рет ұйымдастырылды. Спорттық шараға 250 тұрғын қатысты. 3, 2, 1. Дәстүрлі Абай марафоны өткен жылы 3-5-10 шақырым аралығында ұйымдастырылған. Биыл қатысушыларға жарыс талабы жоғарылады. Жарысқа қатысушылар 5-10-21 шақырымдық жартылай марафонда бақ сынады. Алдағы уақытта 42 шақырымдық толық марафон өткізу жоспарда бар. Өйткені бұқаралық спортқа қызығушылық танытқандардың саны артып келеді. Салауатты өмір салтын насихаттайтын спорттық жарыстар тұрғындардың көңілінен шығып отыр. Қала көшелерімен жүгіреді. Қазы марафон осы Абай алаңынан басталып, әуел проспектісімен және қайтадан осы жерге келеді. Мақсатымыз сол салауатты өмір салтын насихаттау. Қазір жарысты биыл тамашалаған адамдар келесі жылы осы марафоншылар қатарына қосылып, қатысушылар саны жылдан жылға арта береді деген ниетіміз бар. Марафонда Абай облысы әкімінің орынбасары Шалқар Байбеков, Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов қала тұрғындарымен бірге жүгірді. Олар спорттық шараға өзге де қала тұрғындарын қатысуға шақырды. Жол патрульдік бәрі ұйымдастырып, жүгірушілерге ешқандай қиындық болған жоқ. Бүгінгі таңда бүгінгі күннің ауырайды. Өте жақсы, керемет, салқын болып осы Абай марафонға тұрып дәл келіп отыр. Өте жақсы, керемет, биік деңгейде өтіп жатыр деп сенемін. Өзіміз міне қала әкімімен Нұрбол Түлеген ұлымен бірге 5 километр жүгіріп, міне қазір рахаттанып, көңіл күйіміз көтеріліп, өте жақсы өтті бәрі. Бүгінде жеңіл атлетикамен айналысатын жандардың саны артқан. Олар марафондарды асыға күтеді. Солардың бірі марафонда 21 шақырымды бағындырып мәреге алғаш жеткен Өскемен қаласының тұрғыны Әмір Байтуканов. Ол бұған дейін халықаралық, республикалық марафондарға қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Сонымен қатар 5 шақырымда жүгіргендердің арасында алғаш келген Аягөз қаласының тұрғыны Ерлан Амангелді. Ол марафонға осымен екінші рет қатысып отыр. Нам с погодой повезло, солнечно, тепло, плюс 13. Ауа райы бізге сәттілік әкелді. Күн шуақты, жылы, ең қолайлы жағдайлар жасалған. Атмосфера мен ұйымдастырушылық керемет. Мен өзім халықаралық марафондардың қатысушысымын. Валенсия қаласының әлем чемпионатына қатысқанмын. Біздің қалада Қазақстан Республикасы чемпионаты өтті. Мен екінші орын алдым. Абай марафонына шақырту алдым. Келдім, жеңдім. Осы мен биыл екінші марафонын жүгіріп отырған. Былтыр 10 шақырымға жүгіргім. Биыл кроссқа жүгірдім 5 шақырым. Енді мында өз жасымда бірінші келдім. Әсері өте керемет, күшті. Маңдай тер ғой, әр жаттығудағы маңдай тер бір қадам жетістікке жеткізеді дейді. Салауатты өмір салтын өмір сүрген жақсы болса жастарға деген үлгі деп ойлаймын. Спорттық шараға еліміздің әр өңірінен жиналған 250 қатысушы қатысты. Марафон аясында концерттік бағдарламалар, ұтыс ойындар мен байқаулар ұйымдастырылды. Аружан Таубекова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.